Бұл қазақстанда мексика елшілігі ашылады себебі мексика еліміздің латын америкасындағы бразилиядан кейінгі ірі сауда серіктесі болып саналады бұл жөнде бүгін мемлекетті хатшы гүлшара әбдіхалықова мен мексика құрама штаттарының қазақстандағы елшісі арасындағы кездесуде сөз болды ақордаға келген мәртебелі мейман мемлекетті қатшыға сенім грамотасын табыстады бұған қоса гүлшара әбдіқалықоваға сенім грамотасын венесуэла конго судан эль сальвадор және корея халық демократиялық республикасының елшілері де берді екіжақты кездесулер барысында мемлекетаралық қарым қатынастарды дамытудың жай күйімен мен келешегі талқыланды Бұлтыр қазақстан мен мексика арасындағы тауар айналымы 120 миллион 800 долларды құраған Екел арасында қаржы мұнайға және таукен кен өнеркәсібі салаларында ынтымақтастық орнады келешекте тек саяси экономика ғана емес әлеуметтік гуманитарлық салалардағы байланыста та сенімдімін